Соңғы 4 айда Ақмола облысында 80-ге жуық орман өрті тіркелді. Дала алқаптарында қызыл жалын қаупының артуына байланысты өңірде жедел штаб құрылды. Оның құрамына төтенше жағдайлар департаменті, орман шаруашылығы және әкімдік өкілдері кіреді. Олар өртті сөндіру кезінде үйлестіру жұмыстарымен айналысады. Орман қорындағы жағдайды бақылайды және қызыл жалынды дер кезінде сөндіруге мүмкіндік беретін тиімді әрекеттерді пысықтайды. Соңғы 2 аптада ауа райының қатты суы мен желдің әсерінен бірнеше ауданда өрт шықты. Кеше Бурабай ауданы орман шаруашылығындағы жалын оқшауланды. Подготовлен 234. 234 бірлік техника, 3 сорғы станциясы, 231 рюкзакты өрт сөндіргіш, 82 мотопомба дайындалды. Бұдан басқа, облыс аумағында елді мекендерді өрттен қорғауды жүзеге асыру үшін 210 ерікті бар, және өртке қарсы құрылымның 42 бекеті құрылды.